Айнаш Төлешқызымен тез оқып үйренейік. Каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Бүгінгі әріп Қ әрпі. Қдан басталатын сөздер: қасық, қасқыр, қант. Мына буындарды менің соңымнан оқып қайтала. Қа, қо, қу, қы, оқ, қала. Қайтала. Қола. Қайтала. Қасық. Қайтала. Қалақ. Сөздік қорды дамыту айтары. Қдан басталатын сөздер: қоян, қамыр, қанат. Жарайсың, балақай. Келесі сабақта кездескенше. Каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпа.